Тыңдап алыңыздар. Ертең күн салқын болсын десеңіз, футболкамен шығыңыз. Бүгін 99% жеңілдікпен тегін ақыл таратамыз. Болды, осы. Ассалаумағалейкум ағайын. Ауылдың тапшанында масахананы құрып тастап, самаурының шайын маңдайдан терді, білекпен сүртіп тастап ішіп жатқан шығарсыздары. Бах-бах. Осы күні қаладағы қонаққа шақырса, қытырлақ тауық жеуге шақыратын көп достан көрі, ауылдан осындай бірақ дос тапқым келеді. Тауып беріңдерші. Ақысын берейін. Өзі ең жақсы ниет үшін дос тасқанның мысалы көз бен қолдың қатынасы секілді екен. Көз жыласа, қол жасын сүртеді. Қол ауырса, көз сол үшін жасын төгеді. Ал сіз бен біздің достығымыз қандай? Шын ба, жын ба? Сосын, нағыз дос бауырының қателігін бетіне баспай, керісінше, өзі жасағандай ауырады. Сондықтан сізге қояр сұрағым. Сіз бен біздің достығымыз қандай? Не үшін? Жақсы. Аңдатпа көріп алайық. Тәуелсіз елді қалай тануға болады? Жандарбек Мәлібековтің ел таңбасы неге жеңіледі? Балаға капитал салудың халықаралық үлгісі бала Түркиш. Ерлан Жүніс философия поэзияны жеп қоймай ма? Тағы да бала туралы, ән туралы, концерт туралы. Біздің студиямызға Диана Гурцкая келді. Ол Астанада не істеп жүр? Ет бұзылса тұз себет, тұз бұзылса не себет? Қыздар академиясы бізге неге керек? 10 баланың 9-шысы Тоқтар Серіковтің экс-шәкірті Руслан Мамытов. Орталық хабар осының бәрі. Сөз бермейміз, ой беріңіз. Мемлекеттік рәміздер күні мерекесінде бұл ағамыздан артық қадірлі адам болмайды. Негізі бұл сөзімнің өз дұрыс емес. Оны рәміземіз секілді күнде қадірлесек те артық болмайды. Ол Өзбекстанның еңбек сіңірген сәулетшісі. Бірақ біз оны Қазақстан Республикасы елтаңбасының авторы ретінде сыйлаймыз. Профессор, ұстаз Жандарбек Мәлібеков. Бүгін студиямыздың қонағы қарсаңызда. Қош келдіңіз. Біздің оқығанымыз бойынша ел таңбаның нұсқасын Өзбекстанда жүріп, басқа жұмыстарда атқара жүріп, өте қысқа мерзімде жасап шыққан екенсіз. Негізі бәрі қалай басталды, қалай бітті? Сол туралы айтып берсеңіз. Енді қазір бірінші реттен 4-ші маусым күні біздің Қазақстан бойынша рәміздер күні. Сондықтан бүкіл қазақстандықтарды осында келді қасиетті рәміздер күнімен құттықтап қоюға рұқсат етесіз. 1997 жылы 1 қаңтарда конкурс жарияланған, бірақ мен бір айдан кейін оған кірістім, өйткені ол конкурстың Лениншіл жасаған газеті кішкентай ғана парақшасы болған, соны бір айдан кейін әкеп берген маған. Сол кезде әкеп бергеннен кейін мен әрине басқа бір жұмыстарын аралап жүргенмін, сондықтан жат жерде жүріп, өзің мемлекетің, елің, жерің тәуелсіздік алып жатқан кезде қалай сен сыртта қаласың дегендей, сенің адами борышың қана, сен азаматтық борышың қана, қазақи намыстан туған нәрсе деп ойлаймын. Өйткені шын мәнінде басқа үлкен үлкен жұмыстарды жинастырып қойып, осы біздің ел таңбамыздың жасауға кірісіп кеткенмін. Көп толғаныстан кейін, көп ойланыстан кейін қазақ халқы несімен ерекшеленеді деген кезде, әрине ол қазақ халқы өзінің мысалы бірнеше мың жылдардан бұрынғы келе жатқан біздің киіз үйдің тұлғасы, сол әрине өзінің не жағынан орын тапты деп ойлаймын. Ел таңбаның жалпы сұлбасы, нұсқасы киіз үй болды. Киіз үй болды. Одан кейін тағы да көптеген ізденістерден кейін алтын адамның мүсіні бар ғой, сонда дулығасы, дулығасында нелер бар, әлгі аңдардың несі бар, суреттері бар. Сол аңдардың суреттерін әкеліп, оны мен былай тұлпарға айналдырдым деген сияқты, оны пыраққа айналдырып, иә. Мына бесбұрыш жұлдызды бірін айтып қояйын. Соны мен де сұрайын деп отырмын. Неге бесбұрышты жұлдыз? Бесбұрыш жұлдызды біздің елбасымыздың өзі қойды. Оның қойғанының өз себебі бар. Мынаның орнында біз айтып отырмын, ай, күн, жер деп. Күн сосын қисаң былай ай, жаңа туған ай. Жаңа туған ай болады. Сосын ортасында бесбұрыш жұлдызы бар деген мен. Соны алмалы салмалы қып істеген. Соны анау қиыр нені айды көріп отырған депутаттар айтады, мына біз қайтадан мұсылманизмге, исламизмге келеміз. Мына қошқар мүйіздерді көріп астында біз қайтадан баран онас сөз атам баран деп деген әңгімелер шыққаннан кейін бәрін алып тастап жұлдызсыз анау ой өрнексіз қабылданған тұғын. Сәл уақыт өткеннен кейін Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев депутаттарға айтады, қазақтарда айтады, бесбұрышты жұлдыз ол әр адамның жұлдызы болады.
Біз тәуелсіздік алып атқан кезде, біздің тәуелсіздік мемлекетіміздің өзінің жұлдызы болу керек, өзіміз жолымыз болу керек. Деген сияқты қайтадан соны қайтадан дауыс беріп, соны қабылдатқан тұғын. Сондықтан бұл жерде тікелей біздің елбасымыздың тікелей өзінің әлгі қолдауымен дегендей қалыптасқан дүние. Түсінікті аға, ту, әнұран, елтаңба сияқты осы біздің рәміздерімізге қатысты әрбір адамның осы рәміздерді көрген кезде өзін қалай ұстау керек деген норматив керек пе? Мысалы, бір жерде отырмыз делік, кафеде бір жерде отырған кезде әнұран орындалды делік. Қазақстандық азаматтар әнұран естіген кезде тұру міндет пе? Қалай ойлайсыз? Оған құрмет білдіру. Вот дұрыс айтасыз. Ту, жалау, байрақ деген нәрсе біздің рухымызды көтеретін нәрсе. Мына олимпиадаға біздің көрбас қой, қанша біздің жігіттеріміз, қыздарымыз чемпион болып жатқан кезде көріп отырып, рухын көтеріп, сол неден қуаныштан өзің жылағың келеді. Өйткені сенде де сонда рух пайда қалыптасады. Бұл қадірді де қасиетті. Біз бұған мыңдаған жылдар күресіп жеттік. Мыңдаған жылдар біздің ата бабамыз ол үшін өзінің қанын төкті дегенге болады. Сондықтан бұл нәрсені екі ойлап қарамау керек. Рәміздеріміз киелі де қасиетті, оны құрметті әр азаматтың міндеті. Сіз өзіңіз біздің әнұранды естіген кезде тұрасыз ба орныңызда? Тұрамын. Бұл рәміздер күні барша елге мереке болғанмен сіздің жеке мерекеңіз деп те есептеуге болады. Өйткені елтаңбаның авторы өзіңіз, қазір біз құрметті біз сыйлап жүрген елтаңбамыз. Сондықтан өмір жасыңыз ұзақ болсын аға. Әлі де сәулетіңіз дамып, творчествоңыз сарқылмасын. Сіздің есіміңізді естіп, үлкен-үлкен додалардан, үлкен көрмелерден есіміңізді бізді марқайып жүре берейік. Рахмет аға. Рахмет. Көп-көп рахмет. Алтын күн аспаны, алтынден даласы, ерліктен дастаны, еліме қарашы. Ежелден ертеген даңқымыз шықты ғой, намысын бермеген қазағым мықты ғой. Менің елім, менің елім, күлің болып, егілімін жоқ. Жерім бар, бірлігі жарасқан тәуелсіз елім бар. Қарсалған уақытты мәңгілік досыңдай, біздің ел бақытты, біздің ел осыңдай. Менің елім, менің елім, гүлің болып, егілімін жұрым. Актер деген кәсіптің ауыртпашылығын бір кісі де білем. Кәсіп дейін десем, айлығы да. Бұған үйрену де қиын, мамандық дейін десем. Азабы көп, себебі біреудің өмірімен өмір сүру бұл. Образдар, сол образдардың арасынан өзіңді жоғалтып алмау қиын, өте қиын. Бұл қиыншылықпен студент актерлар қалай күреседі екен? Көрейік. Абай, көрсетші. Шабыт ұлттық өнер университетінің актер мамандығын тәмамдаушылар Астанадағы Қалеки театрында дипломдық жұмыстарын қорғады. Анығы бір топ жас Моллердің еріксіз емші атты спектаклін қойды. Несіне зарлайсың, сорлы? Театрда айтады, кішкентай рөл жоқ, кішкентай әртіс бар дейді. Біреу үлкен рөл, біреу кішілеу рөл ойнап жатыр. Бірақ кішкентай рөл болса да ол кім, ол қайдан келді, ол не қылған адам, не істеп жүр мына жерде деп, соның бәрін ашып, сондай-сондай үлкен жұмыстары істелінді. Бүгін енді Құдай бұйырса, олар дипломды спектакльдерін тапсырады. Спектакль барысы қарапайым отбасының тұрмысымен өрбейді. Осы арқылы қоғамдағы түрлі жайттарды ер мен әйел қарым-қатынасын ащы мысқыл, жымысқы сезім арқылы бейнелеуге тырысқан. Өзіміз бала тәрбиелеп отырған адамбыз. Бәріміз. Біздің болашағымыз бала десек, ең жақсы инвестиция сол балаларға салыну керек. Онда бала Turkvision сол сапалы адам капиталын алуға жасалған қадам.
тым қиындатып, тым ресми қасаңдатып айтып жібердің бе? Құрас қой енді. Хабар агенттігі халықаралық Бала Түрквижн балалар ән байқауына бас ақпараттық серіктес болып отыр. Керемет емес пе? Бұл жоба түркі халқының мәдени интеграциясы. 300 миллиондық аудиторияның басын қосу. Тағы басқасын қазір көресіздер. Бала Түрквижн балаларға арналған халықаралық ән байқауының ұлттық іріктеуі Алматы қаласында бастау алды. Бүгін тарихи сәт, үлкен тұсаукесер. Біздің кішкентай ғана байқауымыз тәй-тәйлап үлкен халықаралық сахнаға жол тартады. Алия Нұрсултановна, просим вас нажать на волшебную кнопку, которая прямо сейчас поднимется, и дать торжественный старт началу национального отбора Бала Түрквижн. Заманови, сонымен! Алғаш рет ұйымдастырылып отырған балалар байқауының болашағы зор. Бұл түркі халықтарының рухани мәдени байланысын ынтымақтастығын арттыратын ерекше жоба. Осы Бала Түрквижн жобасының баспасөз мәслихатына бүгін өтіп жатқан керемет тұсаукесер концертіне Түркияның, Әзербайжанның, Башқұртстанның және көптеген түркі мемлекеттерінің осы жобаға қатысты үйлестірушілері, осы үлкен ауқымды жобаны көрсететін үлкен-үлкен телеарналарының басшылары келіп қатысып жатыр. Бұл тек ән саласында, балалардың шығармашылығы саласында ғана емес, жалпы телевизиялық саладағы ынтымақтастықты, әріптестікті жаңа деңгейге көтеретін үлкен жоба. Байқаудың ашылу салтанатында бүлдіршіндермен бірге өнер көрсеткен 14 тәлімгер, яғни қазақстандық шоу-бизнестің белді әншілері әр аймақтан талантты балаларды таңдап, оларды басты бәсекеге баптайтын болады. Сондықтан тәлімгерлердің де өзіндік талаптары бар. Ең біріншіден бұл вокалдық конкурс болғандықтан, біріншіден вокалына қаралады, екіншіден бала өте енді бұл да бұны ескермей қойға болмайды, өте сымбатты болу керек, көрікті болу керек. Және де өзін еркін, жақсы, өзіне сенімді ұстай алу керек. Бастауын алған балалар байқауының ұлттық іріктеуі 10 тамызға дейін жалғасады. Қазір Қазақстанның әр қаласында өтіп жатқан ұлттық іріктеуге 8 бен 13 жас аралығындағы балалар ғана қатысады. Мен Бала Түрквижнге қатысып, бірінші орын алып, Қазақстанды әлемге танытқым келеді. Осы фестивальдің ұйымдастырушыларға мен мыңда бір рахмет айтқым келеді. Және де келе жатқан кастинг қазақстандық балаларға тағы да бір мүмкіншілік туғызып жатыр. Мен тек қана сәттілік тілеймін. Қазақстанның әр аймағынан үздік деп танылған өнерлі балғындар қыркүйек айында Астана қаласында тағы да бақ сынайды. Яғни Түркменстанның Мари қаласында өтетін гранд-финалдың жолдамасына таласады. Бүлдіршіндердің өнерін білікті мамандар бағалайды. Үлкен Түрквижнді былтыр көрдіңіздер, ол жерде бағалау әділ өтеді, қаншама мемлекеттің өкілі жүрейді отырып, ақылдасуға мүмкіндігі жоқ, бір түймені басады да, сонымен дауыс қорытындысы шығады. Бұл да Бала Түрквижн болса да сол жүйе арқылы мықтылар таңдайды деген ойдамыз. Біз үшін, ұйымдастырушылар үшін басты мақсат шын жүйрікті, шын мықтыны таңдап алу. Өйткені 300 миллиондық аудиториясы бар түркі әлемінің алдына шығып, елдің мүддесін қорғау кімге болса да ол үлкен жауапкершілікті талап ететін үлкен абыройлы дүние. Ендеше түркі әлемінің ән додасында ел намысын қорғайтын жанардай жүйрікті жаңылмай таңдасақ болғаны. Кінәмшіл сезімдер кешірткен кезімнің бұл тауып барады басымнан. Мен биік тұруды үйрендім өзімнің бір тамшы жасымнан. Кімнің өлеңі деп ойлайсыздар? Мұқағали емес. Ол жас ақындардың авангарды. 2001 жылы «Жыл перзент» атты жыр жинағы. 10 жылдан кейін «Киелі түндердің дұғасы» атты кітабы жарық көрді. Қазір танылған белгілі ақын Ерлан Жүніс. Қарсы алыңыздар. Қош келдің. Бүгін біздің студиямызда өзіңдей ақынды көргенімізге шексіз қуаныштамыз. Рахмет. Сенің өлеңдеріңде салмақты ой көп. Тіпті философияның да қатты әсері байқалады. Бұл нәзік лириканың поэзияны өлтіріп жібермей ме? Жоқ, сіздің сөзіңіз Гетенің баяғыда айтқаны бар еді. Менің философиям, мендегі поэзия мансұқ етеді дейді, яғни жоққа шығарады деген секілді ғой. Бұл олай емес деп ойлаймын. Бізде ой болғанда бұл ауыр пәлсафа емес көбіне. Бұл сезімнің өзінің ойы. Сондықтан бұл қайта
бір-бірін көтермелемесе жоққа шығармайды. Түсінікті. Бұл қазаққа енді Мұқағалидай ақын келмейді ме деп ем, қателескен екем, қазақтың ерланы бар деген сөзді Мырзатай Жолдасбеков ағамыз айтқан дейді. Рас па? Қалай және қашан айтылып еді бұл? Бұл Мырзатай ағамыздың біздің киелетін дүрін дұғасы деген кітабым шыққан, соны тұсаукесерінде айтқан сөзі. Көбіне негізі ақсақалдардың сөзінде бұл бата сияқты сөз болады, аванс секілді берілетін. Әрине, ол әр қазақ армандайды, Абайға айтып оралса, Мұқағалиға айтып оралса, Мағжан оралса қазаққа деген секілді. Сондықтан бұны бата ретінде қабыл алдым. Қазір интернет кез келген өнімді жарнамалаудың, оны бұқараға өткізудің жолы болып барады. Бірақ бұл ақындардың құнын арзандатып жібермеді ме? Біздің республикамызда бір ғана әдеби газет бар. Қазақ әдебиеті деп аталады. Және 2-3 әдеби журнал бар. Жұлдыз, Жалын секілді. Ал Қазақстанда жазатын жастар көп. Оның барлығы қайда шығу керек? Қазақ әдебиетінің аптасына бір рет шығатын жалғыз әдеби газеттің бетіне ешкім сыймайды. Енді олар не істеу керек? Ел-елді аралап, той-тойды аралап өз жырын оқымайды ғой. Сондықтан олардың заман өзгерген, формат өзгерген. Сондықтан бүгінгі интернет беті ол кешегі газеттің беті. Одан айырмашылық жоқ. Көп шығармашылық адамдардың мінезі шатақ келеді. Сені адамдардың көбірек танығанын қалайсың ба, әлде жұмбақ болғанын дұрыс па сен үшін? Мен отбасында жалғыз өскен боламын, және анам ғана өсірді. Сондықтан мен көбіне оқшауланып өстім. Үйде болдым, жалғыз болдым. Сондықтан мен адамдарға деген аңсызарлық күшті болды менде. Мен адамдарды есейген кезде адамдардың ортасында жүргім келді. Адамдармен араласқым келді, оларға бір нәрсе айтқым келді, олардан бір нәрсе алғым келді, естігім келді деген секілді. Бірақ сол бір махаббат, сол бір балалық көңілдің ұрынған кездері де көп. Яғни ортаға барған кезде. Орта деген кейде биіктен қарасаң жұмсақ нәрседей көрінген, яғни жастықтай көрінген нәрсе жақындағанда қаратас болуы да мүмкін ғой. Сол секілді кейде соқтыққан кездер болды. Бірақ мен өзім табиғатымда ашық адаммын. Және ашық болуға тырысамын, адамдармен көп болуға. Өйткені сіздің кейіпкеріңіз өзіңіз емессіз ғой. Ол адамдар, сіздің замандастарыңыз. А оларды үйде төрт қабырғаға қарап отырып зерттей алмайсыз. Рахмет, қысқада нұсқа жауаптарыңа, терең ойларыңа көп-көп рахмет. Енді өзіңден бір қонақ қайда күтіп отырмыз. Бір өлеңдеріңнен тыңдасақ. Әлемдегі киіктің сайғақ дейді ғой, сайғақтың 90% Қазақстанда өмір сүреді. Оның 130 мыңнан астамы қырылды кеше. Осыған қатысты өзім шыққан өлеңім бар, соны оқып берейін. Мархабат. Құралайдың көз жасы қасқа меді, білмедім төбелмеді. Көзден кетті сол күннің көбірнегі, Құралайдың нөсері құйғанымен қола түзден құдайым ла көрмеді. Көздеріңді қайтейін қараймаған, сирағыңды қайтейін сораймаған. Жапан түзден талықсып жететінде жетім лақтың дауысы желайдаған. Өліме дейін есі, не біледі? Бәлкім мұздай емшекке емінеді, өршелене жауады ла көрзер. Екілене соғады ебежелі, қасқа мекен тағдыры, төбел мекен. Бейіл нөсер жау декен неге бөтен, ұйқыда адам, баласын құшақтаған. Кімді оятып алғысы келеді екен? Елегзиме даланың еркін ұлы, жонда қалған ескелеп елтіріні. Ла көрмеген астында сол нөсердің қыңсылаймы, қасқырдың бөлтірігі. Көктем күні созылды ғасырдай боп, шімдегі лаулаған басылмай дот. Құралайдың нөсері құйып жатыр, жетім лақтың өтеусіз жасындай. Еу, рахмет. Бүгін орталыққа келген өзіңізге де, оқыған өлеңізге де. Қаламыңыз ұштала берсін, оқырманыңыз, тыңдарманыңыз көп болсын. Рахмет. Психологтар айтады, адам өзі жетпеген биігіне балам жетсе екен деп оны қинайды екен. Мысалы, сіз әнші болмай қалдыңыз. Мысалы деймін де. Балаңыз болса, оны енді әнші қылғыңыз келеді. Немесе каратист болмай қалдыңыз. Енді қызыңыз болса да, оны спортқа бергіңіз келеді. Бұл бала адамның бауыр еті, немесе бала адам өмірінің жалғасы дегенге де дәлел шығар. Не деп кеттім өзім? Әңгіме бала туралы, әңгіме шығармашылық туралы. Бірақ абай сәл басқаша беріпті. Жұлдыз айда балалардың арманын орындалады деген сөз бар еді, ол шынымен де рас. Әншілермен, жұлдыздармен көп кездесіп жатырмыз. Біз өте бақытты жандармыз. Олар бақытты.
Өйткені Жұлдызай республикалық фестивалі мүмкіндігі шектеулі балғындарға мүмкіндік жасап отыр. Ана, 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 мәңгі тос сен ғана. Абзал, ана, ана, көңілін кен дала. Дарасың сен маға, данасың сен маға. Мақтанатым, мархабатым, мархабатым. Тембрі терең, қимылы ширақ, көңілі тұнық талантты балалардың бәрі осында. Кавказ биімен жұртшылық жүрегіне жол тапқан мына өрендер Алматы қаласындағы нөмірі 4-ші зағип және нашар көретін арнайы мектеп интернатынан келіпті. Біз осыны алдыңғы жылдан бері дайындалдық. Осы биге бұл оңай болған жоқ. Бұл нелері қиын болды, бірақ соның өзінде де біз дайындалып, осында жетістерге жетіп атырмыз. Алырыс Дәулет пен Назима Шымкенттегі үміт мектеп интернатында үздік бағаға оқитын болашақ жұлдыздар. Москвада болдым. Москвада, Сочида. Сол кезде де мен Диана Гурцкая мен, және Нюша мен, Дима Биландар мен бірге сахнада болдым. Бұл мерекеде де самғау тобына кештің арнайы қонағы Диана Гурцкая мен қосылан айту бақыты бұйырды. Сонымен қатар ресейлік танымал әнші қос өренді қазан айында өтетін Белая Трость фестиваліне қатысуға шақырды. Это международный фестиваль, который существует уже 5 лет, будет 6-й год. И неоднократно из замечательной вашей страны приезжают к нам талантливые детишки, потрясающие исполнители. Олардың өмірге деген құлшынысы шексіздікке ие. Олар өнер биігіне талпынады. Жабырқаған жүректерді әнмен жұбатады, беймен көмкереді. Әйтсе де көңіл түкпіріндегі армандары бәрінде басы бозуға қауқарлы. Аяғым жақсы болып кетіп, өзім қанымға жүралатын қыз болып, сол сияқты болып, арманым сол. Осындай биік белестерге иек арту, үлкен сахналарға қадам басу, олардың арман жолындағы бағынған бір белесі. У нас сегодня в студии удивительная гость. Гость из соседней страны. Да, она российская эстрадная певица и общественный деятель. Член Общественной палаты Российской Федерации. Председатель комиссии по поддержке семьи, детей и материнства. Неге орысша шүлдірлік көтті демеңіздер, бүгін бізге қонаққа Диана Гурцкая келіп отыр. Қарсы алыңыздар! Добрый день, Диана. Добрый день. Қош келдіңіздер. Диана, енді мынау алғашқы сұрағымыз. Сіздің Астанаға келген мақсатыңыз. Күні кеше мүгедек балаларға арналған қайырымдылық концертін аштыңыз. Жалпы, бұның маңызы қандай? Я очень рада, прежде всего хочу, прежде чем отвечу на вопрос, хочу поблагодарить за то, что вы меня пригласили сюда, в замечательную страну, к замечательным людям. И знаете, мой приезд сюда – это большое счастье, потому что, наверное, ни для кого не секрет, что вот очень скоро сейчас будет премия Муз-ТВ. Эта благотворительная встреча тоже в рамках премии Муз-ТВ. И поэтому для меня это вдвойне радостно. И я побывала здесь на фестивале «Жолузай», где я увидела замечательных детей, потрясающих ребят, которые замечательно поют, талантливые. И, знаете, я уже ощутила эту радость и то, что происходило на сцене. И скажу по секрету, что даже уже выбрала детишек. Азиму и Урумбек. Для моего фестиваля, фестиваль «Белая трость», это уже существует в течение 5 лет, уже 6-й год будет в этом году, неоднократно приезжают из Казахстана дети к нам, им все нравится, так что в добрый путь, добро пожаловать. Огромная благодарность президенту этой страны, потому что на самом деле праздник тогда в городе, тогда в стране, когда людям хорошо, когда люди улыбаются, когда людям
когда люди поют, когда детям хорошо, понимаете? И вот с первых дней моего приезда сюда я почувствовала эту радость. И, конечно же, не могу не поблагодарить и не сказать слова благодарности моему другу, замечательному человеку, директору телеканала Муз-ТВ за премию Муз-ТВ, за то, что именно Муз-ТВ доходит до того уровня, что уже выезжает сюда, в Казахстан. Это первый, скажем так, такой мирового уровня выезд. Диана, рахмет. Енді мынау жаңа өзіңіз Муз-ТВ жайында біраз хабардар етіп отырсыз. Муз-ТВ, жалпы осы Муз-ТВ премиясы біздің екі елге не береді? Я думаю, что, не то, что я думаю, я уверена, что, наверное, это и есть такой огромный глобальный шаг в той дружбе, которая называется казахско-российская, российско-казахская дружба. И, знаете, вот этот праздник, и те артисты, исполнители российские, и те казахские исполнители, вот эта замечательная встреча. То, что я сегодня здесь с вами нахожусь, разве это не здорово? Жарық дүниені көрмегеніңізбен, осынша өмірге деген құштарлықты қайдан аласыз? Өзіңізді қалай шыңдайсыз? Конечно же, мне помогают, опять же, как бы вы, моя публика, мои зрители. И я все буду делать для того, чтобы вот именно с нашей, вот от встречи со мной, моим зрителям, было всегда хорошо и комфортно. И, конечно же, мне помогает моя семья, которая очень многое сделала для того, чтобы я достигла чему-то в этой жизни. Конечно, мой брат и продюсер, который очень многое делает для меня. Конечно же, моя семья, мой супруг, мой ребенок, который дает мне вдохновение. Потому что, вот, честно говоря, до его появления в моей жизни абсолютно все было по-другому. Все виделось другим светом. Да-да-да, дорогие мои, может быть, вы удивитесь, но это так. Ну вот с его появлением все стало иначе, мне видится. И теперь я не имею права не жить дальше и не творить, потому что все это ради него. И, конечно же, детки, которые меня ждут в школах-интернатах, вот потому что, когда я начинала, в моей жизни мне верил мой брат и потрясающий, замечательный композитор, и мой учитель Игорь Николаев. А теперь у этих детей есть я. И я не имею права опускать руки. Түсінікті. Жаңа енді жанұям деп атсыз, күйеуіңіз бар, балаңыз бар, Құдайға шүкір, бақытты отбасысыз. Қазір адамдарда бәрі бар. Бәрі оңай болған сайын отбасын сақтау қиын болып барады. Отбасының құндылығы сіз үшін неде? Вы знаете, да, вы правильно сказали, у людей есть все. Ну, наверное, в моем случае, и очень многие подтвердят, и тем более здесь, в Казахстане, и вообще как бы везде, потому что самая главная ценность – это и есть семья, в принципе, в моей жизни, и вообще для всех, наверное, потому что я не понимаю, для кого-то, ну, в принципе, я не осуждаю, потому что для кого-то радость и счастье и ценности – это путешествия, это деньги, это квартиры, виллы, машины, там, не знаю, драгоценности и так далее. В моем случае я могу все отбросить, кроме моей, кроме моей семьи, да, и кроме моего ребенка, кроме моей семьи, всех моих близких, потому что не было, если не будет их рядом со мной, то у меня не будет ничего. И я просто всегда прошу у Бога, я ни о чем не прошу. Боже, оставь мне все, что у меня есть. Больше ничего не надо. Диана, енді мынау, біздің дәстүрлі сұрағымыз. Қазақстаннан қандай әсер алдыңыз? Астана сізге қалай қарсы алды? Және біздің дәстүрлі тағамдарыңызды жеп көрдіңіз бе? Вы знаете, мы не первый раз в Астане, и я была и в Алма-Ате, поэтому у меня очень даже такая история, связанная с Казахстаном. Здесь потрясающие люди, замечательная кухня, и я вас очень люблю, и я счастлива, что я здесь. Я обязательно
приеду к вам с сольным концертом. Я хочу поделиться своей радостью, что очень скоро выходит мой альбом с Гораном Брегович. И этот альбом совершенно другой, с какой-то связанный с балканской музыкой, лирика русская, голоса грузинская, голоса грузинские. Так что вот с этим альбомом, с этим концертом мы обязательно приедем к вам с радостью. Ай, барекелді, бізде... Бізде олай болса, сіздерді асыға күтудеміз, Диана. Ну, и, наверное, мы хотим попросить вас. У нас есть группа «Евразия». Чудесно. Хотели бы услышать от вас в вашем исполнении живой голос. Я честно обращаюсь к телезрителям, что я не готовилась. Поэтому, ну, как бы мою песню выношу на ваш суд. Если что, пустите. Жанды дауста. Бұндай нәрсе ортал қалада. Диана, көп-көп рахмет әніңізге. Бүгін орталық хабарға уақыт бөліп, көңіл бөліп келген өзіңізге мыңда бір алғыс. Енді сізден тағы бір сұрарымыз бар. Бұл бәріміз жақсы көріп тыңдайтын «Ты знаешь, мама» деген әнді орындап берсеңіз деген қолқа салар едім. Спасибо. Спасибо за приглашение. Спасибо, что вы есть. И я неоднократно приеду к вам. И у вас потрясающие люди и замечательная энергетика. Спасибо вам за все.
Теперь облака между нами, с тобой не поговорить. Ты знаешь, как больно, мама, одной по земле ходить. Как хочется мне до озноба прижаться к рукам твоим, тебе рассказать о взрослой, о первой моей любви. Ты знаешь, мама, он какой, он не такой, как все, он не такой другой. Надежный, ласковый, родной, он только мой, он мой. А я за ним, как за стеной. Смешной, а я до слез наговорила с тишиной. Ты хоть во сне побудь еще со мной. Как холодно и одиноко, как страшно решать самой. А мне на мгновение только услышать бы голос твой. Любовь, словно дождь, подступает, мне с ним хорошо молчать. И если ты слышишь, мама, скажи, что ему сказать. Ты знаешь, мама, он какой, он не такой, как все, он не такой другой. Надежный, ласковый, родной, мой, он мой, а я за ним, как за стеной. Ты знаешь, он такой смешной, а я до слез наговорила с тишиной. Ты хоть во сне будь еще со мной. Ведь он только мой, он мой. Ты знаешь, он такой смешной, родной. Ты знаешь, мой, такой другой, надежный, ласковый, родной, он только мой, он мой, а я за ним, как за стеной. Ты знаешь, он такой смешной. Ты хоть во сне побудь еще со мной, побудь со мной. Белгілі суретші, режиссер, тележурналист, Қазақстан Республикасының көркем сурет академиясының мүше корреспонденті Жанұзақ Мұсапірдің жеке көрмесі ашылған еді. Көрсетпеске болмады. Астаналықтар мен қала қонақтары үшін тәуелсіздік сарайының көрме залында қылғалам шеберлерінің тарихи туындыларын тамашалауға үлкен мүмкіндік туып тұр. Дәлірек айтсақ, Қазақстан суретшілер одағының және Қазақстан журналистер одағының мүшесі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген мәдениет қайраткері Жанұзақ Мүсәпірдің жеке көрмесі мамыр айының 28-нен бастап айқара ашық. Қазақ хандығының 550 жылдығы және Қазақстан Республикасы Конституциясының 20 жылдығына арналған көрме тарихқа тағзым деп аталады. Көрмеде Жанұзақ Мүсәпірдің этнографиялық сипаттағы бәйге, көз, балықшы, қобыз үні, хан тәңірі секілді туындылары қазақ халқының өмірі мен тұрмысын, туған өлке табиғатын бейнелейді.
Сондай-ақ көрме қонақтары Қазақстан суретшілер одағының мүшесі Мақсат Бексұлтанның да шығармашылығымен танысалады. Суретшінің экспозициядағы айтулы туындыларының бірі «Аңырақай шайқасы» атты картинасы қазақ халқының өткен тарихын бейнелейді. Қысқасы, қазақ халқының өмір белестері мен тәуелсіз Қазақстанның кең даласындағы түрлі табиғат көріністері бейнеленген бұл картиналарды көзбен көріп, жүрекпен сезіну керек. Тарихты танып, бейнелеу өнеріне бойлағыңыз келсе, тәуелсіздік сарайына бет алыңыз. Көрме маусым айының 28-іне дейін жалғасады. Американың Джордж Эйсер деген спортшысы болған. 1904 жылы Олимпиадаға қатысқан. Кәдімгі Олимпиадаға. Сөйтіп, бір күнде 6 медаль алған. Үшеуі алтын, арқанмен өрмелеу атлетикадан. Екеуі күміс, тағы да атлетикадан, және біреуі қола. Енді қызығы, Джордждың сол аяғы ағаш протезден болған. Міне, спорттың сиқыры. Осының бәрін Қазақстандағы спорттың кереметтерін айту үшін ізденіп едім. Енді бірден айта салған бір түрлі қой. Әлем футболында қызу ауыз түйіс. Былтыр ғана Реалға 12 жылдық үзілістен кейінгі Чемпиондар Лигасының кубогын әперген Карло Анчелотти бапкерлік қызметтен кетті. Папа Карлоның кетуін ойыншылар да, жанкүйерлер де қолдаған жоқ. Әйтсе де Перестің шешімі осы. Корольдік клубқа дізгінші болып Рафаэль Бенитес келеді деген сыбыс бар. Ал сүренсіз ойын көрсетіп жүрген Бавария жазда қатарларын Ди Мария және Антуан Гризманмен толықтыруы мүмкін. Манчестерде жүрісінен жаңылған Фалькао да Челсиге ауыспақ. Биыл әлем футболы біраз ауыптарын үлкен футболдан шығарып салды. Ливерпуль Стивен Джерардты ақшқа қарай ұзатып салса, Барселона мен және Испания ұлттық құрамасымен футболшыға қажетті күллі кубокты басына көтерген Хави Катар асты. Енді 35 жасар аңыз ойыншы Сауд Арабиялық Әл Саадтың футболшысы. Жирода Италия көпкүндігінде Астана командасы жалпы есепте бас жүлдені еншілесе, команда лидері Фабио Ару өзгелерден оза шапты. Бүкіл әлемдік велоспорт қауымдастығы жуырда ғана әлемдік рейтингті жаңартқан. Рейтингте Фабио Ару 46-шы орыннан 7-ші орынға бірақ қарғыды. Астана жұмы үздік бестікте. Футболдан Қазақстан құрамасы Евро 2016 іріктеу кампаниясы аясында Түркиямен ойынға дайындалуда. Матчқа Әлібек Бөлешев, Жамбыл Көкеев, Александр Меркель сынды ескі де жаңа ойыншылар қатысуы мүмкін. Ет бұзылса тұз себет, ал тұз бұзылса не себет? Осы сөзді қиын түйінге тірелгенде айтуға әбден әдеттендік. Дұрыс қой. Мысалы, қыз бұзылса, ұлт бұзылады. Немесе қызды бұзсаң, онымен ұлтты бұзудың төте жол ашылады. Солай емес пе? Ендеше Астанада қыздар академиясы ашылды дегенде мен таңырқаған жоқпын. Қуандым. Асқар Бек те қуанды. Бұл дәстүрді дәріптеп, салтты санаға сіңіретін Астанадағы Қазақ қызы институты. Өнер мен істігуден бейхабар келген бұрымдылардан бес аспап ару шығаратын оқу орнында қазір 200-ге жуық қыз тәрбиеленуде. Бұл жер өте қызықты. Осы жер Қазақ қызы институтына келіп жүргеніне біраз уақыт болыпты. Бұл жерде уақытты босқа, жазды күні уақытты босқа өткізбейін деп осы жерге келдім. Қазақ мәдениетін, салт-дәстүрін меңгере бастадым. Көркімен көз арбайтын ғимаратпен жапсарлас киіз үй тігілген. Теорияда оқығандармен арулар іс жүзінде танысады. Мысалы үшін бүгінгі күні біз шашпау тағуды үйретіп жатырмын мен қызыма. Шашпауды ертеде әжелер не үшін таққан қыздардың басына, бұрымына, ол әрине жүріс тұрысының салмақты болуында оның бір өзінде тәрбиелік негізі маңызы бар. Ал енді тоғыз құмалақ біз қыздарымыздың ой өрісін кеңінен таңытады. Және де осы жуырда біз құлақ тесу, құлаққа сырға тағудың да өзінің мәні бар екенін үйреткен болатынбыз. Оның бәрі осы мына киіз үйдің ішінде өтеді. Ал ат шаптыры мына асханада арулар әр елдің тағамдарын жасауды үйренеді. Бүгін қыздарға арнайы Қазақстандағы Грузия елшісінің жары келіп, тау халқының дәмін дайындауға баулуда. Дети, я думаю, что очень довольны. Вы довольны, да? Вот сегодня у нас вот будет такой немножко вот какая-то вот... Мы будем рассказывать про историю Грузии, про хачапури, как у нас все это делается, с чем связано. И я думаю, что это для детей тоже будет очень интересно. Оқу орны бұрындыларды тек мәдениеттілікке тәрбиелеп қоймай, қолөнер түрлеріне үйретеді. Жерде мен түрлі көп нәрселерді үйрендім. Мысалға, түрлі тағамдарды пісіруді үйрендім. Осы кезден түрлі бұйымдарды жасауды үйрендім.
оқу бағдарламалары 12 модуль мен 47 пәннен тұрады. 7 жас пен 18 жас аралығындағы арулар білім ала алады. Қыздарымызға, жас қыздарымызға, мына қазақтың, қазақ елімізде бар тәртіпті сол бойларына сіңіру. Инабаттылық, өзінің қалай алып жүруі, өзінің мәдениеті, қол өнер. Осын бәрі өзіміздің елде бар нәрсе, соны қыздарымызға үйретсек па деп ойлаймыз. Үкілі кәмшат, бүрмелі көйлек киген қыздар келмеске кеттепті. Шолпысы сыңғырлаған бүгінгі бұрындылар Қазақ қызы институтында. Оны жаса қазағым және сен жылама деген хиттерімен жақсы танимыз. Он баланың тоғызыншысы Тоқтар Серіковтің экс-шәкірті. Біздің эстрадамыздың жаңа жұлдызы. Бүгін бізде қонақта Руслан Маматов. Қарсы алыңыздар. Қош келдің, Руслан. Рахмет. Өзің жайлы жаңа айтып кеттік, он баланың тоғызыншысы деп. Енді қалған бір, қалған сен туралы мәліметтерді көп таба алмадық. Негізі, қайда туып өстің? Өнерге қалай келдің жалпы? Мен Жамбыл облысы, Тұрар Рысқұлов ауданы, Жаңа Тұрмыс деген аядай ғана ауылда дүниеге келгем. Сол ауылда қазір зейнеткер Әсия Омарова деген алғаш домбыра қолыма ұстатқан апам бар. Сол кісіден дәріс алып, сосын Тараз қаласындағы Абай Жамбыл атындағы гуманитарлық колледж музыка бөлімін бітіріп, қазіргі таңда Өнер Ордасы Алматыда ұстазым Тоқтар Серіктің қасындамын. Қайрат Нұртас шығып еді, оның өкшесін басып Ернар Айдар келді. Одан кейін қазіргі таңда енді Төреғали Төрәлі деген бауырымыз бар. Жалпы мынау өнердегі бәсекелестіктен қорықпайсың ба? Жоқ, мен ешкіммен бәсекелеспеймін. Мен Алла берген талантымды шамам келгенше халыққа көрсетіп, ән жаздыратын кезінде әнім жаздырып, тойға барсам тойға бар, концерт қоятын жерге концерт қойып, шақырған жерге барып, өзіммен өзім жүретін қазақпын мен. Мен жаңа өзіңді айтып отырсың, жалпы сенің Руслан Мамыт деген кезде міндетті түрде Тоқтар Серіктің есімі ойға келеді. Енді әрине, ол сені алғаш халыққа танытқанда сол өнердегі жол көрсетер ағаң да бола білді. Қазір Тоқтармен байланыстарың қалай? Қазір жақсы, осы жеңістің 70 жылдығында өзінің туған жері Аягөзге концерт қойып қайттық. Біз енді ол кісінің қасындамыз ылғи да. Жақсылық болады, қуаныш болады. Қайғы болады, бәрінде қасындамыз, өнерімізді өріптіп жатырмыз. Жақында Алла берсе ағамызға қолға салып жатырым. Бір жақсы көбіне айтып атады, Руслан Маматов Тоқтардың шәкірті, бірақ сахнадан Тоқтар ағамның аузынан да көп естімейді Русланды, не болмаса бірге көп концертке де шықпайды деп. Енді сол жағымнан шығар деп ойлаймын бұл сұрағыңыз. Енді ол өте жаны бар сұрақ. Мен енді ол кісінің қасында жүргеніме 10 жылдай болды. Енді оның бәрі уақыттың еншісінде. Алла берсе көкеммен бірге көптеген дуэтпен әндер жазырамыз, жоспарлап жатырмын. Сол кезде нағыз халықтың көзі жетеді деп ойлаймын. Руслан, енді өзіңнен қонаққа да сұрамас бұрын, мына күні кеше ғана біздің еліміз бір мерекені атап өтті. Қандай мереке? Енді ол қазағымыздың төл мерекесінің бірі рәміздер күні. Қандай ғана рәміздеріміз бар өзі? Енді ел таңбамыз бар, ән ұранымыз бар, желбіреген көк туымыз бар. Ән ұранның авторларың дейсің бе? Енді әнұраның авторы Шәмші ағамыз өлмейтін қазақ жоқ. Жұмекен Әжменев ағамыз өлмейтін қазақ жоқ. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев атамыз өлмейтін қазақ жоқ. Бәрекелді, Руслан, бәрекелді. Мен бұны бекер сұрап отқан жоқпын, өйткені сенен сұрайын деп отқан қонақ кәдемізді өзіңде іштей біліп отырған шығарсың. Бұл сенің репертуарыңдағы жаса қазағым әні. Осы әннің тарихын қысқаша ғана айтып берсең. Бұл тәуелсіздіктің 20 жылдығында ақын менің өнердегі досым, әр ағам, бір ауылдың азаматымыз, ақын Асқат Қылышбеков деген жігіт бар. Көп өнердегілер жалпы ел біледі. Сол екеуміздің ортамыздан шыққан ән, әуелі мен әнін жазып мыңылдап Асқатқа келдім. Асеке, нағараш, мынандай бір ән бар, жаса қазағым деп атын өзім айтып, сонда ол әдемелеп тізіп, ақынның аты ақын ғой, жақсылап тұрып қазақтың болмысын жақсылап тізіп, әдемелеп аранжировкасын жаздырып, сөйтіп шығарған болатынбыз. Сөйтіп осындағы радиодағы әріптестерге беріп, сөйтіп өзімен өзі хитке айналған әнді. Мен оны қазақтың әні деп ойлаймын.
себебі қазақ қасай берсе, біз үшін сол бақ. Бәрекелді. Жаса қазағын әнімен орталық хабардың сахнасында Руслан Мамытов. Қарсы алыңыздар, қабыл алыңыздар. Жастарының жалыны бар, қарттарының қадірі бар, жақсылыққа жаны құмар, жаса қазағым. Тарихының тамыры бар, дәстүрінің тәлімі бар, сақ пен құмның сарыны бар, жаса қазағым. Жаса-жаса қазақ тілім, жаса-жаса ғажап дінім, баянды боп азат күнім, бағын таймасын. Жаса-жаса рухты қалқым, жаса-жаса құтты салтым, айдан асып мұқты даңқым, жаның жайнасын. Көсемдері кесім берген, керуен тартып көшін керген, төрт түлігі төсіндірген, жаса қазағым. Көтеріп тұлпар мүнген, саят құрып сұңқар ділген, күйдегі бән шырқап жүрген, жаса қазағым. Жаса-жаса қазақ тілім, жаса-жаса ғажап дінім, баянды боп азат күнім, бағын таймасын. Жаса-жаса рухты қалқым, жаса-жаса құтты салтым, айдан асып мұқты таңқым, жаның жайнасын. Жаса-жаса ғажап дінім, баянды боп азат күнім, бағын таймасын. Жаса-жаса рухты қалқым, жаса-жаса құтты салтым, айдан асып мұқты даңқым, жаның жайнасын. Жаса-жаса қазақ тілім, жаса-жаса ғажап дінім, баянды боп азат күнім, бағын таймасын. Жаса-жаса рухты қалқым, жаса-жаса құтты салтым, айдан асып мұқты даңқым, жаның жайнасын. Жаса-жаса. Бір ағаш құласа, тарсылдап, гүрсілдеген дауыстар естейміз. Ал мыңдаған ағашы бар бір орман өсіп шықса, еш дыбыс естілмейді. Я, солай. Кейбір жандар өскеніңді, өнгеніңді көрмей. Тіпті көңілді аудармай. Ал құласаң, о-хо, қысқасы ондай жандарға құсамайық. Ал одан да қысқасы, біздің уақыт болды. Аман болыңыздар, мен кеттім.